Жаман. Тез. Қозғасаң да аудар аудар жіберсең, бетіне шыға береді ғой тауық. Алдынан барып түсірсін. Сала, сала. Ал жақында, алыстата бер. Мына салсын деп ыңғайластырып жатқан ғой. Ұрыспан камерадан естіліп қалды. Тілек айтып салу керек. Ұрыспай. Иә. Монтаж жасап. Жақында, алыстата берме, ау. Ана бір шетін тигізсеңші. Жатқандар аман болсын. Наурыздан наурызға Аумин, аман аумин, жетейік. аумин, Бастарымыз аман болсын. Әдемі Бауырымыз бүтін болсын деп. аумин, Иә, еліміз аман болсын. Қазан Аумин, қазанға аумин. жақын Індет тұрсын енді. кетсін деп. Аумин, аумин, Үйленбегендер үйленсін деп өзіне тидіріп қояды дейді да. аумин, аумин. Мына газдың қажеті бар. Немерелер жоқтар немерелер болсын. Аумин, аумин. Иә. Келін алмағанда келін алсын. Не. Құт береке, иә. Әрбір үйге құт береке дарысын. Алла тағала берер жағын аямасын деп. Әне. Менің Әне салдық. Енді тұзды. менің бір айтқанымды қылсаңдар да, Иә. Роза. Мына сорпадан құйып ал. Көп, иә, сорпа. Көп болып кетіп, кейін жаман болады. Сұйық болып кетеді көзі. Сол ғой. Кейіннен құясыңдар. Әке. Ыдыс әкелің үйде. Иә. Міне, міне, мынау не ма? Еріп кетеді ол. Еріп кетеді. Ери ма? Былқылдап қалады қазір. Ерімейтін Кейін шығар. бірақ жоқ, сен алуын алып жоқ, кейін қоя алмай қаласың. Әке, Сен ғой ананы. әке, кастрюль бер, кастрюль. Тез кастрюль әке. Құйып ал. Ай, сен мына Мына бұл құятын пакет. не бар? Бір Анау не кастрюль? Железный кружка. Жоқ, бір 5 литрлік. Эмалированный кружка жоқ па екен үйде? Жоқ, анандай кестік, міне деп па. Сөйтіп жаңа жаза береді ғой нелерде. Қош келдің, әз наурыз деген. Наурыз көже. Бұны жеген кезде ас не дейді? Тірілерге ас болсын, өлгендерге Иә. тие берсін деп жейді дей ма, Иә, сондай дейді ғой. өлілерге тие берсін, тірілерге ас болсын. Наурызға, наурыздан наурызға жеткізгенге шүкір деп. Иә, жарылады әлі бұл. О, долго жарылады. Сендер білесіңдер ма, бұндай көріп пе едіңдер? Енді сол біздің қамамның пісіретін көжесі, міне. Мен үйреніп алайын деп жатырмын. Сосын әлімдерге пісіріп берейін деп жатырмын. Үйреніп алып. Мен адаймын ғой, күйеуім әлім да. Бұл жердің бәрі адай ғой, мына тұрғандардың. Әлімдер енді келеді деп қояды дейді да. Қырық мылтық. Шоғының ұрпағымыз ғой. Шоғының. Мұңал. Мұңал деген атаң қаяқта жатқанын білесің ба? А? Мұңал деген атаң қаяқта жатқанын білесің ба, бабаңның? Ол да Таразда екен ғой. Оны білмеймін. Жаңа Шоғы батыр өткенде Түркістанға барсақ, Ол Абылай Түркістанда хан да ғой, иә. Абылай ханның несі болып, Иә. соның қасында жатқан екен. Иә. Соны мен баяғыда барғанда білмеппін. Біздің бабаларымыз ол Ахмет, Қожа Ахмет Яссауиде жатыр. Абылай Кім ханның табын? несі Табын ғой. бар ма? Мен. А, қандай табынсың? Қаражон. Қаражон? Иә, біздің мамам Ажым. Ажым табында нағашы біздерге. Тәнім келеді қазір нағашыдан. А? Сен Жеменей ма? Жеменейдің ағайыны екенсің ғой, ақылбек. Баратыр, баратыр. Баратыр, тұрыңдар. Бізде Әкем. Көп зат сұрап жатыр, алып қойыңызшы, что-то көп зат сұрап жатыр. Әркімге санаулы. Көп зат сұрап жатыр да. 300 бұлғап беремін, қалған бұлғап тұра бер. Иә, мыналарды алып Үш этаж үй дейді. Сыймайды. Ал өз ішімнен айтамын. Ә, солай ма? Енді сендер бар ғой, иә? Ана, дұрыс, сендер бар ғой, иә, енді бүйтіп сәлем беріңдер. Қалай бар сөйтіп береді ғой? Сөйтіп бересіңдер ма? Интересно, қорғасын дейді. Ана көп, алсаңдаршы, көп сұраған. Көп. 90 килограмм салмағым бар. Суға естіп. Мен приказ шығарып беремін, болды, айтсаң болды, орындалып шығады. Бірақ баста Тілек айтсаңшы, түсу емес. А, берсін. приз алайын деген. Следующий. Бар, бар, бар. Бар, бар, ақ, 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 ақ. Естіп көрейін дегенде бұлар ойланбай айта берген, айта берген деп та қойды. Ренжіп қалар деп. Характерлерін білмейді ғой деп. Бір затты сценарий жасап жібереді. Нағыз адай екен. Дұрыстап сұрасайшы, ё. Мен емес, мен де өшіп кетіп үйде жүрген. Ей, араластыр. Астынан, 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 астынан. Көп зат сұра. Көп зат сұра дейді ғой, білмеймін, Ермұханда. Наурыздан наурызға Иә, дұрыс. Болды ма? Сенікілер аз екен ғой. Солай ма? Тілеп тастадың ба? Vay be, мынау. Не болды? Сыймайды, жоқ, анаға сыймайды екен ғой шынында да. Мына бес қосылған беске жететін болса. Иә. Ал, ал, алып кетеміз ғой. Соседтеріміз келеді деп қояды дейді қазір. Қошмамбетін қайтеміз деп қойды. Болады мына екі жігіт Қошмамбетке. Кел, қайсыңыз анау жігіт бұлғамады. Негізі дискотека тамақтан кейін болу керек. Маршруттың ғана есебін. Бастадым әнім, басқан жаным, шын бақытты аттым. Тараз шаһардан Шымкент шаһарға келін болып кеттің, ай, лай, лай. Кел, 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 кел. Ортада біреу тұр, ортада тұр, ортада тұр, ортада тұр, ортада тұр. Мына жақта шай бар еді. Шай, шай бар. Білмеймін енді. Ей, түсіндірасың. Сен өзіңе билік, давай сен Анан қара. Қайтың деп жатыр ғой. Қайтадан жібісек пакетке саламыз. Ей, мынаны адамдар деп батама бірдеңе бер. Садақа берген деген дейді. Тек отырады. Бер батаңды. Өтсесің ана жаққа не бар? Ана жаққа өт. Мен кетемін ғой. Орным шеге қақып кетті. Жаз, қаш, жаз. Махамбет басшы мен қосшы. Шеге кетемін ғой мен. Кет ана жаққа. Отырасыз ба? Мына жерге? Қосып отырады. Аяғын созып жатуға жақсы да міне. Жастық, жастық. Мені сарпалап сосын ұста. Ана жерге барып отырып суретке түсіп алайын. Сарпталап. Ай, дос бол, бері кел. Әкел, әкел. Дос бол. Жоқ, отырып жоқ. А? Қызым қасында отырады. Мен мына дастархан деген Құдайдың көп адамы десем, осыған да сыймай қалды. Дастархан ұзын деп пе еді? Дастархан ұзын деп пе еді? Мен Құдайдың көп Тек суретке түскенше Ау, әлі Аға. әлі жоқ қой. Аға, иллахи аумин. Батасын берші. Бата беріп жүрмедіңіз ба? Ау, әж. Базар қарайды, әлі жоқ қой. Ер адам берген жақсы ғой. Жаңа жыл құтты болсын, наурыз құтты болсын бәрімізге де. Келіңдер түргеп тұрыңдар. Наурыздан наурызға жете берейік, отыра берсін әлі. Жоқ, Наурыздан наурызға жете берейік. Басымыз аман бәріміз, төрт көз түгел. Осы келетін сиыр жылы енді келіп кіріп жатқан бір құтты жыл болсын бәрімізге. Дастархан бәр уақытта осындай жақсы күндерге тойға жайыла берсін. Әже де бере ма? Әже де берсін, әже де берсін. Жақсы. Мен атама соны айта алмаймын. Март, мына көже байрамы құтты болсын, дайым. Бала шағаларыңызбенен былай жан жағыңыздағы туысқан ағайындарыңмен аман болың. Үйдегі түздегі бала шаға аман болсын, дайым. Мына дастархан осындай байрамға жайыла берсін. Аман сау жылдан жылға жете беріңдер. Бауырларыңыз бүтін болсын. Бәріңіз. Айта алмасаң наурыз деп айтпа да. Наурыз деп айт. Өзгеше деп. Соны айтып отырмын ғой. Әжесі, баян мен Анда суретін салып береміз. Айналып жүреді. Мұздай бір шелек барамыз, сеуіп тұрамыз, жүгіреміз. Жатқанда бір Жоқ, бір ем қысылса, соған жатып, май, май, Айдан айт. Тары алып келген тарыға. Тәжібайға қайта қайта асап. Миын айналдырып айтып болған ғой. Соны айтып отырмын ғой. Айтамын. Анда суретін салып береміз. Айналып жүреді. Мұздай бір шелек барамыз, сеуіп тұрамыз, жүгіреміз. Жоқ, бір емкіс болса, соған жатып, май жатып. Тары алып келген тарыға. Тәжібайға қайта қайта асап. Миын айналдырып айтып болған ғой. Көп қой. Өзім пісіргесін жегім келмей. Қазан басында төсеп қойғансың ғой, походу. Тұзын көр. Тандырды үйде қойдық қой. Қалайын салмадық үйде. Кеше әкеп мына кола, кока-коладан мынау жақсы. Сіздер отырып жесеңші келін. Ауза кесең бар ма? Сол отырып же деп жатырмын ғой, видео кесе бар ма? Кесе жоқ қой мына. Көжені қалып қоя салсын. Байеке. Байымхан ет тура дейді. Қоныстарға бер. Базарда жеп отырмын ғой жаңа. Самат ет, Самат ет турасын дейді нақа. Мен түсіріп жүрмін. Ет турашы, ет турады. Ет тураңдар, ет турасын деп отыр. Здесь прямо өзек жігіт алдырған. Істеп отыр ғой. Бесеуін алдырдым, олар көшпеген. Августке кірісіп беріп кетеміз дейді. Баласы үлкен, күйеу баласы салдырды. Мына Думан жақта болған. Ең оның кластасы өрт берейін отыр ғой жеңіс. Керіш керек, керіш жоқ. Алып жіберсінші не? Ұзынағашта 30 теңгеден деп естіп едім мен. Паспорт жоқ, құяды. Бешбетімен жарасады екен. Жақсы көйлегін алып алған. Анам көйлегі ғой. Иә, бешбетімен жарасады екен. Иә, тамам. Мен постоянно киіп жүрмін. Мамам көйлегінің бәрі сондай ғой. Суға бұл қайда онша емес. Конкретно өлеңін алып Айханға бердім. Айханға бердім. Қай жерде екен, ұрлап кетейін ба? Таза, жақсы тойға келген. Иә, сен тойға келген. Жаңадан алып бір келген сол тойға. Мен сол жерде тек сол Айханға олардың істедім да. Иә. Сиреновый көйлегі бірдей болды. Иә, сиреновый. Ана несіне турамадың да? Наурыз. Поздравление айтсын. Наурыз құтты болсын. 2021. Пандемия кетсін, коронавирус. Айт, сен айт. Е, маған бәрібір, коронавирус бізге не дейсің, жүре береміз. О, Алла, осындайлар құртады ғой бізді. Не дейсің? Малый, средний бизнес құрып жатыр. Жоқ, маған да бәрібір, а так та. Бәрібір деп айтпаң, бәрібір деп айтпаң. Жұмыс болсын дең, аманшылық болсын, тыныштық болсын десеңізші. Тыныштық болса, аманшылық болса, жұмыс болады. Маған бәрібір дегенсіз. Коронавирус болса да, жұмыс істеп жатырмыз да, бізге емес. Сенің мамаң. Сен де аузыңа жазып. Неге? Орамал алыңыз. Азап қойып түсірме. Ай, салат алыңдар, салат. Мынау не берді, мен үндемей алып аттым ғой бергенге. Ай, салаттарды алып Бергенге келіңдер. үндемей алып аттым ғой. Салат алайын мен. Алыңдар. Не, салып бер Диларға жаңа. Коладан ал, коладан. Әне, әне. Ой, ограбили этот дом. Өзім алып кетейін деп. Не дейді? Осы кезде сен де кімдерге? Сен ақ менің. Мынау да алып алған, йо. Папаға кетіп жатыр ғой біздің ауылға. Бәріміз готовы. Сіздер маған білесіздер ма? Білмеймін да, папаға. Папа асық болса, не қылып кететін шығар? Папа асыққанда тағы машинамен де түскен жоқ па ол? Білмеймін ғой. Көрсек. Ал. Басқа деп қарап отыр дей ма? Мне кажется,